Ал Италияда Астана опера әртістерінің орындауындағы Париж Құдай анасы шіркеуі балеті талабы зор, талғамы биік көпшілікті тәнті етті. Генуя қаласындағы Карло Феличе театрына қазақстандық труппаның қойылымын көру үшін 2000-нан аса көрермен жиналған. Қазақ мәдениетін күллі әлемге әйгілеу бағдарламасы аясында өткен өнер кешінде қазақ әртістері ел абыройын асқақтатты. Карло Феличе Еуропадағы ең үлкен және 200 жылдық тарихы бар опера театры. 2 жыл бұрын дәл осы сахнада біздің әртістер Спартак балетін қойған еді. Сол кезде көрерменнің қошеметіне бөленген қазақстандық өнерпаздар бүгінде Париждық Құдай анасы шіркеуі спектаклін италиялық қалың қауымның назарына ұсынды. Нотр-Дам балеті генуялық сахнада соңғы рет 70-ші жылдары қойылған еді. Онда спектакль авторының өзі Ролан Педи Квазимодо рөлін сомдаған. Сол кезден күні бүгінге дейін оның шығармалары жаңашыл, ерекше, даулы және орындауы жағынан күрделі күйінен айныған емес. Жоғарғы кәсіби деңгейді талап ететін туынды барлық театрдың репертуарынан табыла бермеуі де сондықтан. Сахна сыртындағы Педидің көмекшісімен алғашқы кездесуі жайлы балеттің көркемдік жетекшісі айтып берді. Нам приезжал вот Луиджи Бонино, он посмотрел труппу. Бізге Луиджи Бонино келіп, труппаны көрді. Мен оған біздің театр Париждік Құдай анасы шіркеуісінде танымал спектакльді қойғанын қалаймын дедім. Труппаға қарады да неге орындамасқа деді. Рұқсат ала сала дайындыққа құлшына кірісіп кеттік. Өйткені бізге сенім артылып, үлкен абыройға ие болып отырмыз. Енді барлық талаптарды орындап, спектакльді жоғары деңгейде қоямыз. Спектакльдің соңында көрерменнің зор қошеметі мен ыстық ықыласы сезілді. Келушілер балет әртістерінен қолтаңба алмайынша аттап бастырмады. Қойылымда Бүкір Квазимодоның рөлін Бахтияр Адамжан, Эсмиральданың рөлін Айгерім Бекетаева сомдады. Спектакль өте әсерлі болды. Соңын айтсаңшы, Бүкір Эсмиральданы төбесіне көтерді. Ол икемді нәзік көрінді, тамаша балерина. Көңіл күйді жеткізе алды. Әрине, барлық топ мүшелері керемет өнер көрсеткенінде айта кеткен жөн. Барлығы қызыл түсте киініп, отпен ойнаған тартымды көрініс көрсетті. Барлығына жарайсыңдар дегім келеді. Attraverso questi linguaggi ci possiamo бір-бірімізді түсінісу үшін көмектеседі, тіпті тілді білмесек те. Залда қанша бала болса да бірде-бірі тыпыр еткен жоқ. Мүлдем шуламады, тапжылмай тамашалады. Генуялықтардың айтуынша, қазақстандық әртістердің орындауындағы Виктор Гюго романының кейіпкерлерімен кездесу көпке дейін жадында жатталып, санасында сақталып қалары сөзсіз. Себебі бұл қаланың тұрғындары әдемі балетті бағалай біледі. Ал қазақстандық театр спектакльді жоғары деңгейде қойып, жергілікті тұрғындардың зор ықыласына бөленіп қайтты. Табиғат Нұрболат, Юлия Гончар, Массимилиано Вольпе, Италия.